Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы арнайы осы джихадтың ұғымы және қазіргі заман атты арнайы пәтуа шығарды. Жалпы джихад ол қандай амалға жатады? Джихадтың исламда орны, дәл қазір джихад жасау ол қажет пе жоқ па? Немесе қандай бағыттарда ол джихад жасалынады деген осындай сұрақтарды сол ашып осында көрсеткен. Джихад қандай кезде парыз болады? Елге, мысалы, дұшпан қару ұстап келді, бастырып. Ол кезде ол әлсіз бе, күшті ме, әйел ме, ер ме, бәрі қолына қару алып, қорғаны ол міндет болады. Әрбір мемлекеттің бір қоғамның, ортаның бір басшысы болады. Яғни бір араб тіліне әмір болатын болса, ол біздің Қазақстан мемлекетінің әмірі ол президент. Мынау джихад мәселесі ол тек президент шешеді. Әрбір мемлекет арасында түрлі келісім шарттар бар. Ешбір мемлекет соғысты қаламайды. Сондықтан қазір ондай джихад жасау орынсыз. Мемлекет басшысының рұқсатынсыз, діни басқарманың ешқандай бір келісімінсіз, ешқандай шариғи тұрғыда оны ешқандай дәлелденбеген, және ата-ананың рұқсатынсыз ел аттап, басқа жерге барып, осыны соғыстарға қатысатын болса, ол адам күнәһар болады. Ол шариғатқа қайшы іс-әрекет жасаған болады.